Достар! Бүгін бізде 24 сағат крышада. Міне біздің заттарымыз. Иә, бізде қазір крышада көп заттарды дайындаймыз. Корейский крышалар қалай болатынын көрсетейік, иә. Необычный, біздің үйдегідей емес, кәдімгідей ойнайтын площадка кішігірім біз жасап қойғанбыз. Кеттік, көрсетеміз сіздерге. Так, біз крышаға шығып бара жатырмыз. Раяна көп заттар алып алыпты, иә, Райкүнай? Ал, достар, біз крышаға көтерілдік. Міне, қараңыздар, балалардың дайындап қойған зонасы. Ой, күшті болайын деп отыр ғой 24 сағаттарың. Іштерің пыспайтын сияқты ғой, Зейін, сендердің. Иә, мен өзім добы алдым. Добын алып келіп алды Зейін. Ар жақта қараңыздар, қандай күшті вид болып тұр бізде. Керемет, достар. Корейский крышалар осындай болады. Спокойно ойын ойнап жүруге болады. Кейбіреулер спортпен заниматься етеді, иә? Иә. Иә, бізде жоғарыда мындай солнечная панель біздің үйімізді жарықпен қамтамасыз етіп тұрады, иә? Иә. Так, достар, бізде 24 сағат челлендж болғаннан кейін 24 сағат сендер кәдімгі өмірде не істейсіңдер, соны жасауларың керек. Бізде Раяна күніге азында тұрған кезінде йогамен заниматься етеді. Йоганың заттарын алып келдің ба, көз? Йогамен. А Зейін, сен не істейсің? Мен ба? Мен всегда добы. Тобы азында? Сен Кешке. Иә, ол кешке ойнайды топпен. Сен азында не істейсің? Азында ма? Жуынамын, телефонда жатамын. Ей, сен йоганы аяқта. Нет. Еще мягкие игрушка нет, зайчик. Ой. Мә, достар, Раянаның орнын қараңыздар, күшті қылып қойыпты, иә. Так, Наконай телефонын салып алып келді. Екі чемоданмен келген Раяна. Зейін уже доп ойнап кетті, иә? Мынандай. И, Сабақты істедік. Сабақта. Берді. Не алып алғансың, Наконай? Мынандай подставка алдым. Так, мынандай подставка. И мынандай көп жарықтар алып алыпты. Зейін, Кешіріңіз. Түнде. түнде? Түнде де осында қорықпайсың ба, Райконай? Қорықпай, светильник бар ғой. Светильниктер жағып қоямыз, иә, анау күшті күшті светильниктер алып келген Райконай. Жағып қоямыз бәрін. Так, Райкона гимнастикасын істеп жатыр. Свежий воздухта. Қалай екен, Акөз? Күшті ма? Крышада істеген. Болды, жасай бер, саған мешать етпейміз, иә? Давай. Вау! Так, гимнастикасын істеп болды. Зейін футболын ойнап болды. Болашаға қарындарың ашқан жоқ па? Жоқ. Ашты ма? Астына түсіп жейсіңдер ма, или осында алып келу керек па сендерге? Осында жейміз. Мә, сендер шынымен де 24 сағат крышада боласыңдар ма? Иә. Все, мақұл, қазір әкеліп беремін завтрактарыңды, ха? Все, күтеміз, давай. Достар, қазір Раяна мен Зейінге осындай завтрак дайындап қойдым. Хлопья және де йогурт. Қазір крышаға көтеріп беретін боламын. А, достар, мына видті қараңыздаршы. Күшті болып тұр. Да, завтрак. Алып берем. Завтрактарың. Сендерге хлопья и йогурт. Міне. Давай. Мен столда жеймін. Крышада тамақ жеген қалай екен, сен? Рахаттанып отыр. Наконай, сен ше? Күшті болды ма? Айнасы бар, өзінің боянатын. Стульчигі бар. Достар, завтрактарын ішіп болды. Енді Райкона ойнаймын дейді, батутқа секіремін дейді, иә? Кән, секір. Так, достар, енді Зейін секірем дейді батутта. Вау! Ей, су құясың ба гүлдерге? Иә, давай. Бізде крышада осындай кішкентай кранчик бар екен. Су құятын, иә? Да, ма? Иә, асығыс. Достар, қараңыздар, біз крышадамыз, бірақ біздің крышада огород бар, иә? Иә? Давай, поливать етесің. Вау, мә, Райкона, гүлдер өсіп кетті ғой. Күшті болды ғой. Молодец, доча. Достар, сіздерге шок контент түсірейін ба? Қараңыздар, мынау кәдімгі дом, иә? Үсті и оның огороды бар. Қараңыздар, неше түрлі көкөністер егіп тастаған. Крышаға кәдімгідей өсіреді көкөністерді. Ә, достар, қараңыздар. Зейін демалып жатыр батутта. Зейін, қалай өтіп жатыр челлендж? Нормально. Нормально. Үйге кірмейсіңдер ма? Жоқ. Мә, достар, қазір кәдімгідей уже обед. Тамақтарыңды алып келемін қазір. Жатасыңдар ма өйстіп? Вкусняшка алып келдім бұларға. Не істеп жатсыңдар? Зейін кітап оқып жатыр екен. Райконай батутта ойнап жатыр. Мә, мына көз, вкусняшка әкелдім. Түкінай, вкусняшка. Ас болсын. Қарындарың ашпады ма? Обед алып келейін ба? Қарным ашты, обед алып қойыңызшы. Иә, обед алып келейін, иә? Қазір алып келемін. Достар, мен қазір обед дайындап жатырмын балаларға. Мынандай сырный рамен таңдады олар. И Раян мынандай треугольник жеймін деді. Қазір осыларды алып барып беретін бол. Вау, Райкона ұйықтап қалған ба? А? Обед әкелдім, келіңдер. Обедтерін жеп жатыр. Жаурамадыңдар ма? Жаурамадыңдар ма? Мынандай суларын алып алған. Еще, достар, қараңыздар. Қазір обедтеніп болады. Потом давайте кешке онда кинотеатр устраивать етеміз осы жерде. Давай. Да, Батутта қараймын. Батутта қарайсың ба сен? Мен батут аламын. Епіда. Достар, қараңыздар, бізде уже закат болып жатыр. Қандай әдемі. Күн күшті түсіп тұр, иә, қып-қызыл болып. Так, достар, бізде уже кеш болып жатыр. Зейін ағасы Раян аға концерт істеп жатыр, иә? Мына көңіл қарап, тыңдап отыр, мынандай закатқа қарап. Әдемілігіне, иә? Бірақ мен негізі гитара ойнай алмаймын, просто бүйтіп істеп жатырмын. У, күшті айтып жатсың ғой, Тиконе. О, давай, Раяна өлең айтады. Ойбай, аяқ. Давай, давай. Мама любит сына, мама любит дочь. Мама просыпается каждую ночь. Мама любой. Мен вообще ойнай алмаймын негізі. Можно Давай, қайтадан, давай, қайтадан. А, сен ба? Давай, давай, ал. А что не петь? я? Я I give you someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Так, достар, бізде уже, қараңыздар, кәдімгідей кеш болды. Түн болайын деп жатыр. Әдемі болып тұр қаламыз. Достар, ана жақта менің мектебім, ана жақта Раянаның мектебі. Иә, достар, біз мына үйіміз болса, бір жолдан өтсек болды, ана біздің мектебіміз тұр, иә? Иә. Бізде начальная школа, средняя школа и садик бар ол жақта. Еще старшая школа есть. А, еще старшая школа, ол бірақ басқа жақта, иә? Ол басқа жақта ма бірақ? Иә, бірақ сол жақта ғой. Біздің үйдің қасымызда, иә, күшті. Мектепке 5 минутта ма, 3 минутта ма жетесіңдер ма? Иә, просто бір светофор, 5 минут күтесің, болды. А, болды, светофорда өтеді, болды сонымен. Міне, біздің мектебіміз. Мә, достар, бізде уже түн болып жатыр, қараңыздар. Не істеп жатсыңдар? Мынандай күшті атмосфера қылып қойыпты, қараңыздар, күшті жанып тұр ғой. Мә, ұйықтарың келді ма? Ұйықтайсыңдар ма? Кино көресіңдер ма? Қандай кино көріп жатсыңдар? Біз ба? Біз, ойбай, сериал көріп жатырмыз. Сериал көріп жатсыңдар ма? Молодцы! Так, онда достармен уже қоштасайық. Достар, бізде уже түн болып жатыр, қазір біз уже ұйықтайтын боламыз. Мен уже көтерілмеймін крышаға, жақсы ма? Достар, видео ұнаса, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар, колокольчик басыңдар, тіркеліңдер. А біз сериал қараймыз. Иә, дальше. Сосын дальше уже ұйықтаймыз, өйткені бізде бұл жақта тас қараңғы болып жатыр. Все, онда пока пока, челлендж аяқталды.